Табыстың кілті еңбекте. Бүгінде өз ісін бастаған жас кәсіпкерлер қатары артып келеді. Олардың мақсатына жетуіне мемлекеттің қолдауы септігін тигізуде. Қаратөбе ауданында тәуекел деп тыңнан түрен салғандар ұсынған қызмет түрлері аз емес. Әріптесім Ақболат Мұстажабұлы сол өңірдегі жас кәсіпкерлермен кездесіп қайтты. Сулыкөл ауылының тұрғыны Әлібек Сыдықов ауыл аманаты жобасы аясында 2,5%-бен 7 миллион 500 мың теңге несие алған. Бұл қаражатқа түрлі банде шығаратын аппарат алған. Біздің ауданда кәсіптің бұл түрі кенжелеп қалған. Сондықтан халықтың сұранысына ие дейді ол. Қазір заманға қажетті аппарат деп ойлаймын. Өйткені Орал қаласында болғанмен біздің ауданымызда жоқ. Ауыл халқына тиімді бағамен өзім кәсібін бастадым. Яғни халыққа да қол жетімді, кез келген уақытта хабарласып, кез келген уақытта шығарып бере аламын, сұранысқа ие болды. Аудан орталығында ашылған етік тігу шеберханасы да тұрғындарға қажетті қызмет. Бұрын көбесі сөгіліп, сырмасы істен шыққан етіктер қайта кәдеге жарайтын болды. Бірінші кезекте бұл кәсіптің түріне тұтынушылар разы. Бәтеңді кілігіне келіп отырған жағдайымыз бар. Бұрын енді құттай сөгілген жыртылған бәтеңк болса не істейтін едіңіз? Оны лақтырып тастайтын едік. Қазір шүкір бар, тіккізіп алып келе беремін. Ауылға қажет қой дейсіз? Қажет бұндай. Ашылған жақсы болды. Шеберхана иесі аудан орталығымен қатар ауылдарды да қамтып отыр. Кәсібінің одан әрі өркендету де ойда бар. Қазір бұл жерде аяқ киімді жөндеу, кілт жасау, пышақ қайрау сияқты да қызмет түрлері бар. Кәсіптің нәсібін көру үшін заман ағымынан кеш қалуға болмайды. Соған сай білімді де жетілдірмекпін дейді шебер. Бір өзің қолынан келетін емес, мен оқып келіп, біліп келгеннен, үйреніп келгеннен кейін де жолдасымызбен бірге жүрейік деп отыр. Құдай қаласа оңтүстігіне қарай. Үйреніп, біліп, бәрін жеткілікті бір тәжірибе алғаннан кейін, әрине елге келгеннен кейін шәкірт тәрбиелеу керек, жұмыс алуымыз керек. 4-5 адам қолынан келмейді. Сулыкөл ауылында жас кәсіпкерлер бас қосты. Бұл мәдениет үйінің жұмыс жоспары бойынша бекітілген 5 жобаның алғашқысы. Жоба табыс кілті деп аталады. Мақсат бизнесті насихаттау, жас болса да жетістіктерге жетіп жүрген кәсіпкерлермен сыр сұхбат құру. Мәдениет саласында жүрсек те, сонымен қатар бәріміздің илеп отқан бір терінің пұшпағы жастар жетекшісі ресурс орталығының маманымен бірлесіп осындай жобаны қолға алып, кішкене де болса жастарымызға бір мұрындық болайық деп септігімізді тигізейік деген мақсатта ұйымдастырылып отқан шараларымыздың бірі де. Кәмшат Шұқанова осыдан 2 жыл бұрын өз ісін бастаған. Бүгінде аудандағы жас кәсіпкерлер көшбасшысының санатында. Қазірдің өзінде 10-ға тарта жұмыс орнын ашқан. Кәсібі дөңгелесе, тағы да ауылдастарын тұрақты еңбекпен қамтымақ. Жастармен кездесуде ол сүйікті іске тәуекел жасау керектігін айтады. Сонда ғана ол істің берекесі, табысы болады. Бастапқыда қорқыныш болады ғой енді барлық адамда да. Бірақ өзіңнің нишаңды дейді ғой, жаңағы өзіңнің салаңды, сүйікті ісіңді тапсаң, сол өзіңнің сүйікті ісіңді табу арқылы сен жақсы ақша табасың екен. Соған көзім жетті 2 жыл ішінде. 2024 жылдың 1 қаңтарындағы есеп бойынша ауданда 973 шағын кәсіпкерлік нысаны тіркелген. Оларда 952 адам жұмыс жасайды. Күн санап олардың қатары артып, қызметте түрленіп келеді. Бастысы ерінбей еңбек ету. Табыстың кілті еңбекте дейді жас кәсіпкерлер. Ақболат Мұстажабұлы, Талғат Мұратбаев, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.